Облыс әкімі Алтай Көлгінов Эстония Республикасының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісімен кездесті. Жүздесуде Эстония мен облысымыз арасында іскерлік және мәдени байланыстарды нығайту жолдары жан-жақты талқыланды. Меймандар өңірімізге сапары кезінде Оралдағы Батыс Қазақстан машина жасау зауыты мен стеклосервис кәсіпорнында болып, өндіріс ошақтарының жұмысымен танысты. Толығырақ тілшеңмесінде. Эстония Республикасы мемлекеттік қызмет көрсету саласын 99% автоматтандырылған Европадағы елдердің бірі. Әсіресе денсаулық сақтау және білім беру салаларын цифрландыру жақсы жолға қойылыпты. Біздің аймақ пилоттық жоба ретінде қолға алынып даму үстінде. Эстония Республикасының Қазақстандағы елшісін қабылдаған облыс әкімі екі жақты тәжірибе алмасудың маңыздылығына тоқталды. Для нас очень интересен опыт Эстонии. Сіздің елдегі атқарылып жатқан істеріңіздің ішінде электронды қызмет көрсету саласы. Біз білеміз, мемлекетіңізде 99% автоматтандырылған жүйеде қызмет көрсет. Сол себепті тәжірибе алмасып, бірлесе жұмыс жасауға мол мүмкіндік бар. Мәселен, көршілеріңіз Финляндиямен қатынасымыз жақсы. Бірлескен өндіріс орнын салуға да уағдаластық. Сондықтан сіздің елмен де іскерлік байланысымыз нығая түсуіне сенімдімін. Сондай-ақ кездесу кезінде туризм және сауда экономикалық байланыс жөнінде де әңгіме болды. Это наша первая визита здесь. Менің сіздің өңірге алғашқы келуім, бірақ алдын ала сіздің облыста қолға алынған жұмыстарға қанықпын. Сондықтан екі жақты байланысқа бізде ынталымыз. Әкіммен кездесуде осы мәселелер жан-жақты талқыланып келісілді. Осы облысымызға, осы Smart City жағдайларында, басқа да білім саласында болсын, осы елдің жақсы деген жеткен жағдайларына өзімізге өрнек ретінде алуға әзірміз. Жуық арада Батыс Қазақстан облысының іскер топ өкілдері Эстония Республикасына жұмыс сапарымен барып, екі жақты қарым-қатынасты одан әрі нығайта түсу жоспарда. Лоқпан Дилеу, Нұрлан Итеріп, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.